Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай тамаша евростильді Нұртас мөлтек ауданынан үйді шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Мінекей, 8 сотық жер телімі, керемет автоматический ворота, бизнеске де, тұруға да өте ыңғайлы. Осындай соңғы үлгідегі үйді шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Бау бақшасы, озеленение, автополив, мынандай брусчатка. Қазір үйдің ішін көретін боламыз. Осындай тамаша соңғы үлгідегі үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Мінекей, осындай тамаша, үлкен отбасы тұратын керемет соңғы стильді үй. Кіреміз, прихожая, потолоктар прям 3,7-ні құрайды. Осындай тамаша соңғы үлгідегі үй. А мынау прихожая, прихожийдан ас бөлмесі, өте үлкен терезелерде. Ар жағында қазір холл и мына шетінде үш бірдей жатын бөлме. Мынау санузел, отбасылық үлкен бір санузел. Мына жерде өте үлкен бірінші жатын бөлмесі. Бұл үйде үш жатын бөлме. Мінекей, мынандай керемет холл. Мінекей, мына холл и холлдан екінші жатын бөлмесі. Мінекей, встроенный шкафтар. И мына жерде төрде зал бөлмесі. Осындай керемет кең, сап салқын зал бөлмесі. И ана холлдан қазір тағы бір жатын бөлмесі қалды. Мынау үшінші жатын бөлмесі.